Assalamu alaikum, hurmetli körmen, Ұлттық арнаның эфирінде ақпарат, студияда Дархан Рахымжан, сурда аудармада Шырын Жан Қабыл. Абай облысының бес бірдей ауданында дала өрті тұтанған аймақтағы өрт сөндірушілер екі күннен бері тілсіз жолмен күресіп жатыр. Жал негізінен жайылым мен шабындық жерлерді шарпыған төтенше жағдайлар қызметінің мамандарымен қатар тұрғындарды өртті ауыздықтауға күш салуда. Өңірдегі тілшіміз Ержан Жақып тікелей эфирде жағдайды баяндауға дайын. Ержан, эфирдесіз. Я Дархан, кешелі бері Абай облысында бірнеше ауданда дала өрті басылмай тұр. Нақтырақ айтатын болсақ, Үржар, Жарма, Ақсуат, Абай және Бесқарағай аудандарында ірі өрт ошақтары тіркелген. Кейбір жерлердің таулы қаратты болуына орай оны сөндіру қиындық туғызып отыр. Оның үстіне екпінді жел де тілсіз жаумен күреске кедергі келтіріп отыр. Ең ірі өрт ошақтары Үржар мен Абай ауданында тіркелген, яғни Үржар ауданында 5000 гектардан астам, Абай ауданында 1000 гектарға жуық жер жанып кеткен. Кеше қатты түтіннің салдарынан республикалық маңызы бар тас жол жабылып қалды. Өрттің осылайша бір мезетте бірнеше ауданда тұтануы күннің 37-38 градусқа дейін күрт ысып кетуі себеп болып отыр. Оның үстіне қатты желдің кесірінен тез тарады. Соңғы ақпараттарға сәйкес өрт болған аудандардың бір қатарында қызыл жалын сөндірілген, кейбірінде оқшауланған. Үржар ауданында тілсіз жау әлі ырық берер емес. Ол жаққа Павлодар облысының құтқарушылары көмекке аттанды. Өрттің салдарынан қатты зардап шеккен шаруалар да бар. Абай ауданында көптеген қожалықтар шабындықсыз, жайылымсыз қалған, тіпті қысқа дайындаған мал азығы түгелдей жанып кеткен шаруа қожалықтар бар көрінеді. Әзірге нақты қанша шығын келгені белгісіз. Студия. Рахмет, Ержан, ақпарат күтеміз. Жалғастырайық. Үкімет басшысы бизнеске қойылған негізсіз талаптарды алып тастамаған мемлекеттік органдарды сынға алды. Көлік, сауда, қоғамдық тамақтану, ақпарат және байланыс секілді салада 22 мыңнан астам талаптың шамамен 4 мыңға жуығы жаңа реттеушілік саясаттың шарттарына сәйкес келмейді. Бұл туралы кәсіпкерлік қызметті қайта жаңадан реттеуді енгізу және мемлекеттік бақылау мен қадағалауды автоматтандыру жөніндегі кеңесте айтылды. Әлихан Смайылов жыл соңына дейін негізсіз талаптарды алып тастауды тапсырды. Қазір Смарт Дала үкімет ақпарат аттық талдау жүйесі жаңартылып жатыр. Оны 2023 жылдың ортасында пайдалануға беру жоспарланып отыр. Жалғызтай Қаулекөл ауданында және өзге өңірлерде болған өрттен егістік алқаптарына зиян келген жоқ. Бүгін Сенатқа малды асылдандыруға қатысты заң жобасын алып келген ауыл шаруашылығы министрі осылай деп мәлімдеді. Айтуынша, егіннің жартысынан астамы жиналған, жұмыс қызу жалғасып жатыр. Ал заң жобасындағы негізгі өзгерістер қандай, саладағы мәселені шеше ме? Тікелей байланысқа шыққан тілшіміз айтып береді. Досжан, эфирдесің. Қайырлы күн, Дархан. Ауыл шаруашылығы министрінің айтуынша, малды асылдандыру шаруашылығында шешілмеген мәселе көп. Осы заң жобасы сол олқылықтардың орнын толтыруы тиіс. Қазір мал басы өсіп жатыр, оны асылдандыруға субсидия да бөлінеді. Бірақ нәтиже біз қалағанда емес. Өйткені кадр тапшы. Ербол Қарашүкеевтің айтуынша, елімізде төрт түлікті асылдандыратын геномдық жолмен асылдандыратын заманауи молекулярлық әдістерді меңгерген маман жетіспейді. Сол үшін ауыл шаруашылығы саласының мамандарын даярлау әдісі қайта қаралады деген министр Әулиекөлде және өзге өңірлерде болған өртке де тоқталды. Айтуынша, тілсіз жау егістік алқаптарына айтарлықтай зиян келтірмеген. Қазір нақтылау ақпаратты күтіп отырып, негізі бізде қазір алқаптарда орожай дейміз ғой, егіс жинау мәселесі қазір жүріп жатыр толықтай. Қазіргі таңда 60%-дай жиналға жоспарланған алқаптардың бәрі жиналып, 11 миллион тонна дәнді дақылдар астығы жиналды. Соның ішінде бидайдан 9 миллион тонна жиналды бүгінгі таңда. Ал ет бағасы қымбаттамайды. Министр бағаның өсуіне негіз жоқ дейді. Әрі ішкі нарықтағы жағдай тұрақты. Тіпті шаруалардың табысын арттыру үшін жақында шетелге 120 мың ұсақ мал және 60 мың ірі қараны экспорттауға рұқсат берілмек. Әзірге осы, Дархан. Рахмет, Ошан. Жалғастырайық.
Еліміздің ауыл шаруашылық саласы цифрлық жүйеге көшіру саласын. Бұл тақырып бүгін Елордада басталған халықаралық конференцияда талқыланды. Қазақстан мен Франция кәсіпкерлері және дипломаттар осы салада жоғары технологияны қолдану жайында тың идеяларын айтып тәжірибесімен бөлісті. Өсімдік шаруашылығын сандық жүйеге көшіру үшін жылдам интернет, автоматты түрде қызмет ететін технологиялар қажет. Дихандар да жаңа технологияларды игеруі тиіс. Жоба еңбек өнімділігін арттырып, қаржы үнемдеуге мол мүмкіндік береді. Қазір жас стартаптар, жас балалар, жігіттер бізде де, оның ішінде бізде бармыз. Жаңағы цифровизацияны ауыл шаруашылығына енгізудің жолдарын іздеп, мүмкіншіліктерін қарап, соны негізгі мына ауыл шаруашылық бизнесіндегі жүрген адамдарға арнайы болсын, бұны ұйымдастырып жатырмыз. Ал шағын және орта бизнеске жеңілдетілген несие беру арқылы экономиканың драйвері саналатын саланы дамытуға мүмкіндік туады. Президент жолдауында осыған басымдық берілген, жетісулық қоғамдық ұйым жетекшілері осылай дейді. Сондай-ақ аймақтардағы әлеуметтік мәселелерді шешуге бағытталған, жастарды жұмыспен қамту, төменгі жалақының мөлшерін еселеп, әйелдердің зейнет жасын азайту елді толғандырған мәселелер. Үкіметтік емес ұйым мүшелері жастардың білім алып кәсіп ашуына жағдай жасау, әр балаға 18 жасқа дейін ұлттық қорға түскен пайданың бір бөлігін аударып отыру бастамалары да құптарлық дейді. Біз тек қана бидай менен етті ғана сатып қарап отырмай, ауыл шаруашылығын басқа да өнімдерімізді сатуымыз керек. Өйткені бізге қазір экспорттан гөрі импорттар көбейіп отыр қазір. Ет болатын болсын, басқа да тағамдар болатын болсын. Енді 100 мыңға дейін жастарға жұмысқа кірсе, ол 100 мың адам өз отбасына тірек болады, ертең әке-шешелеріне тірек болады. Өте жақсы, керемет мүмкіндік. Ал президент жолдауында әлеуметтік саламен қатар экономикалық мәселелер де қозғалды. Әсіресе кәсіпкерлікті қолдау бағытындағы бастамалар көптің көңілінен шыққан. Жолдауында біраз мәселелер өте дұрыс, халыққа керек нәрселер, әсіресе мынау Қазақстан бойынша, әсіресе біздің қалада жол жағдайы нашар. Көптеген көшелерде жол жоқ, мектеп жетіспейді, мектеп салу керек 2-3 кемінде. Әйтпесе әр мектепте 3 ауысымнан оқып жатыр. Жаңа Қазақстан жасау үшін шын мәнінде жаңа бастамалар керек. Маған ұнап отырғаны, бірақ кезекке президенттік сайлану дегені және де оны 7 жыл болу дегені қолдаймын. Неге десеңіз, 7 жылда әрбір бастаған бастаманы бітіруге, аяқтауға тыңғылықты болады. Согласно посланию нашего президента. Президент жолдауда шағын және орта бизнесті қолдау керегін айтты. Бізге қазір қаржы жетпей жатыр. Банктер осыдан кейін қолданылмай жатқан қаржын айналымға шығарып, бизнеске тиімді несие береді деп үміттенем. Президенттің қайта сайлау өткізу жөнінде сонымен қатар өкілеттілігіне байланысты ұсынысын өзім қолдаймын. Өйткені қазіргі таңда еліміздегі саяси, экономикалық, әлеуметтік жағдай тұрақталуы қажет. Нақты бағдарламаның нақты бағытты нәтижесі көру, жаңағыдай нәтижесін көру үшін нақты уақыт қажет. Табылған байлықтардың белгілі бір мөлшері 18 жасқа дейінгі туылғаннан бастап, мысалы, соларға сыйақы ретінде не қалатын. Бірақ айтты, теңгелік емес деді. Бұл енді долларлық үйінде түседі. Бұл да бір шетінен дұрыс. Өйткені теңге бірде көтеріліп, бірде құнсызданып жатыр. Құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы. Жаңалықтарымызды Telegram каналдан оқыңыздар. Алда ауа райы мәліметі.